Ақмола облысы бойынша мектепке дейінгі білім беретін 610 үйім бар. Оның 240-ы балабақша, қалғаны шағын орталықтар. Оған баратын балалардың саны 33 мыңнан асып жығылады. Қазіргі уақытта балабақшалардың жұмысы біртіндеп жандана бастады. Данный вопрос решается. Бұл мәселеге аумақтық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының келісімен шешілуде. Ал ол балабақшалардағы кезекші топтардың саны өңірдегі эпидахуалға байланысты айқындалады. Кезекші топтардағы балалардың саны 15-тен аспауы тиіс. Олардың нақты жұмыс алгоритмі де бар. Исходя из предписания санэпидстанции, мы открыли... Санитарлық эпидемиологиялық станцияның хаттамасына сәйкес біз кезекші 3 топ аштық. Біреуі санитарлық. Таңертең ғимаратты толық фильтрден өткіземіз. Балаларды қарсалған соң дене қызуын өлшейміз. Содан кейін ғана топтарға бөлеміз. Әр сағат сайын бөлмені желдетіп, күні бойы ғимаратқа 3 рет дымқыл тазалау жүргіземіз. Жұмыстың соңында барлық ыдыс-аяқтарды арнайы қосындымен жуып тазалаймыз. Балабақша әкімшілігі өз қызметкер мен мекемеге келетін балаларды жан-жақты тексеруге міндетті. Егер әлде бір тұмаурату немесе басқа да сырқат белгілер болса, онда балабақшаға келуге тыйым салынады. Хорошо, что наша компания перевела нас на удаленный режим работы. Баламыз қазіргі уақытта қайда барсақ та өзімізбен бірге. Ойын баласы үшін өте қиын. Күнімен үйде қамалып отырады. Оларға көңіл бөлуге шыны керек кейде уақыт таппаймыз. Баланы ойнатудан да қажимыз. Балабақшаның қадірін шын сезіндік. Кезекші топ ашылады дегенде қатты қуандық. Бәрі жақсы болады деп үміттенеміз. Індеттің беті қайтып, қалыпты өмір сүруге жасын. Мамандар қала тұрғындарын эпидемиологиялық режимді қатаң сақтауды өтінеді. Карантиндік шараларды сақтамағандарға салынатын айыппұлдың да сомасы қомақты. Қайда жүрсек те маска тағып, барынша гигиенаны ұстанған абзал. Айгүлбекет қызы, Айгерім Селименова, Азамат Жамбопалтаев, Көкшеқ, Парад.